Жүрегі білім деп соғатын ғылым додасына қатысушы жастарымдар, қайырлы күн. 9-11 сынып оқушылардың жалпы білім беретін пәндері бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсы өз мәресіне жетті. Көрсеткен талантты жас бар талабын, намысын өңіріңнің арқаладың, додада өз білімін сынға салған лайықты бар құрметке баршадарын. Добрый день, юные таланты, участники научного конкурса. Вот и завершился республиканский конкурс научных проектов по общеобразовательным предметам для учащихся 9-11 классов, где участники финального этапа продемонстрировали все свои знания и умения. Ғылыми жобалар конкурсының қорытынды кезеңіне 4 кезеңінен сүрінбей өтіп, жоғары нәтиже көрсеткен 750 оқушы қатысты. Республикалық ғылыми жобалар конкурсы 4 бағыт бойынша өткізілді. Алғашқы бірінші бағыт ғылыми техникалық прогресс, экономикалық өсудің негізгі буыны. Второе направление – математическое моделирование экономических и социальных процессов. Және үшінші бағыт – таза табиғи орта Қазақстан 2030 стратегиясын іске асырудың негізі. Четвертое направление – исторические памятники Казахстана и перспективные туристические маршруты. На финальный этап прошли 576 научных проектов, которые представили 750 участников, успешно прошедшие 3 этапа и показавшие высокие результаты. Жалпы қорытынды бойынша, республика бойынша 576 жоба, 750 оқушы қатысты. Ғылым үйренем деген адамның ақыл ойы, айқын, ерік жігері, тілек мақсаты, ақиқат пен әділдік үшін талап жолында болуы шарт деп әйгілі ғалым Әбу Нәсір әл-Фараби бабамыз айтқандай, бүгінде сіздер айқын ақыл ойларыңызды, ерік жігерлеріңіз бен талап талпыныстарыңызды көрсете білдіңіздер. Қайсар жігерлеріңіз бен қажырлы еңбектеріңізді қазылар алқасы әділ бағалауға барын салды. Наши юные исследователи ставят необычные эксперименты, совершают новые открытия. Зачастую их пытливый ум предлагает вам различные гипотезы, версии, опыты. И не случайно говорят, что внутри каждого из вас живет вечный двигатель. Наши уважаемые члены жюри постарались дать справедливую оценку вашим научным работам. Ендеше алғашқы сөз кезегі Қазылар алқасының төрағасы Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті іргелі зерттеулер институтының директоры, физика-математика ғылымдарының докторы Арынғазин Асқар Мырзаға беріледі. Добрый день, уважаемые учителя и участники республиканского конкурса научных проектов. Конкурс – это всегда волнение, творческий азарт и вдохновение. Конкурс – это шаг по ступенькам лестницы выше. Он дарит новый опыт, новые идеи, желание меняться и расти, или остановиться и переосмыслить свои действия. Конкурсное испытание – это не просто состязание, это испытание между лучшими. Поделиться накопленным опытом в кругу профессионалов – это поистине уникальный шанс. Ежегодно количество участников в стране растет, и качество проектов показывает новизну и интерес участия к наукам. Республиканский конкурс научных проектов по общеобразовательным предметам впервые проводится у нас в онлайн-режиме и прошел с 9 по 12 февраля этого года. Целью данного республиканского конкурса является развитие интереса у школьников к основам наук, привлечение учащихся старших классов, творческой деятельности в различных областях науки и техники. Конкурс проводится по 4 направлениям. Это научно-технический прогресс как ключевое звено экономического роста, математическое моделирование экономических и социальных процессов, здоровая природная среда как основа реализации стратегии «Казахстан-2050», и исторические памятники Казахстана и перспективные туристические маршруты. В данное время проведены все этапы конкурса. На первом этапе школьным районам зарегистрировались 18557 учащихся, из них 9450 учащихся из сельской местности. Это почти 51%. На втором отборочном этапе приняли участие уже 8268 участников, в том числе 3868 участников из сельской местности. На третий этап конкурса поступило 731 проектов, над которыми работали 945 школьников.
Предварительную экспертизу проводили ведущие ученые крупнейших вузов республики. По итогам третьего этапа решением членов жюри на заключительный этап допущены 576 научных работ, над которыми работали 750 учащихся из 382 организаций образования страны. Согласно правилам проведения конкурса, победители и призеры награждаются дипломами Министерства образования и науки Казахстана первой, второй и третьей степени. Поздравляю призеров! Всем участникам желаю удачи, пусть вас не покинет ощущение радости и праздника. Желаю вам интересных творческих открытий, здоровья и благополучия. Ендеше, құрметті достар, марапаттау рәсімін бастайық. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің 3-ші дәрежелі дипломдарымен республикалық конкурсының келесі оқушылары марапатталады. Белкин Георгий, Мамырлан Назира, Мейрамбек Дінмұхамед, Тоқчараев Жасұлан, Биманов Чингис, Кенжебекова Жанел, Асангелді Нұрсұлтан, Әлбатыр Ералы, Көшерхан Алмаз, Танен Бағдәулет, Ниязбек Амина, Сабырбаев Темірлан, Ақылбек қызы Еңлік, Жарқылова Гүлбаршын, Жиенбаев Айдын, Қадырболат Ринат, Сагынғали Баянсұлу, Асылбекова Аружан, Оразалина Арайлым, Исаев Алиасқар, Тілейхан Айгерім, Еркін Ырсалда, Султан Роза, Веременко Александр, Якунина Ксения, Каракен Зере, Комарова Алена, Беркенбаева Аяулов, Пикулев Степан, Абдымалик Анелия, Алпыспай Нурболат, Баурин Владимир, Байназаров Рамадан, Мишуткин Дмитрий, Чигамбаев Абай, Мухамеджанов Абылайхан, Сандыбай Мухамеджан, Сыдықов Абылай, Жүнісова Дана, Шортан Дана, Айрик Виктория, Габдушев Касым, Ақжол Таңнұры, Өтепберген Ақпота, Дарибаева Жайна, Мырзахмет Дилнас, Абылайханұлы Нұрдәулет, Нұрқабылова Айсұлу, Алыбай Ерсұлтан, Тұрсынбай Ықлас, Трушкина Валерия, Шайфулина Анель, Айтбек Назерке, Айтахмет Жанна, Акимжанова Аида, Кайрола Жасмин, Тұрғынбекова Айжан, Амир Айерке, Нүсіп Элда, Гир Дмитрий, Сейтмұратов Мадияр, Қыдырбаев Еспол, Букенова Ғазиза, Болсынбек Шуақ, Нұртай Әбілхайыр, Нұрлан Сая, Джумадиева Ақмарал, Смагулова Еркежан, Набидулаева Альбина, Шаяхметова Жазира, Абдір Анель, Ким Энок, Агаева Камила, Алтыбаев Абылайхан, Сәрсенғали Даниял, Қалдыбек Аружан, Мұрзахметова Даяна, Гулиева Эльза, Тәжғыл Бауыржан, Мишина Юлиана, Күкішева Мүлдір, Сагатов Ернур, Терехова Александра, Нұрмұхамбет Айсултан, Абдрахметова Зарема, Хасенов Рахым, Табудинова Бибігүл, Аштаева Аяулым, Бабағұмар Олдана, Нышан Әсемай, Зинадинова Арайлым, Милихан Маржан, Қасымхан Қайсар, Өсербек Аян, Жұмаділдән Нұршаттық, Иса Фараби, Құсайынов Бексұлтан, Нұралы Уәлихан, Тұңғатарова Нәзгүл, Өмірзақов Әділет, Астафьева Виктория, Лисовая Даяна, Мамытканова Анель, Нығматуллаева Мерей, Изжанова Аделина, Жалғаспаева Алия, Сағындық Малика, Азернова Одесса, Абилмажитова Алина, Аубакиров Жаслан, Магазбеков Али, Темирханова Аделия, Сабит Сабина, Турдибаева Аида,
Афанасьева Дарья. Абай Алуа. Галымбек Фараби. Алмуратова Мирбек. Бектурсон Сағындық. Адал қызы Аружан. Мүтәліп Абдурахман. Мұсатай Аделия. Смаханова Жасмин. Абдуллаева Нұрсәуле. Сейтхан Балауса. Сапабек Аида. Омарова Жадра. Колесник Милана. Мәдибеков Алихан. Балатаева Санья. Амангелді Мирас. Мырзағали Толғанай. Байқоңыр Диляра. Бақтығалиева Айнара. Әбдіманап Дана. Еркін Қазына. Абдукаюмова Аселхан. Орынба Ердәулет. Орынбасар Нұрасыл. Әділхан Санжар. Сапа Артем. Бегенов Дамир. Майдан Айсултан. Мақсут Дамир. Жмашев Дармен. Кенжебаев Алибек. Мұхтияр Дінмұхаммед. Карплюк Илья. Сон Денис. Уразов Мирей. Милетхан Ахбота. Азиза Ташимова. Энель Әкім. Бутусова Вероника. Хасым Алихан. Тулеген Бекзат. Ауған Байжанья. Сарқытова Дана. Қыдырниязва Айдана. Клещев Николай. Шаймарданова Асемгүл. Вашу честь, победители международных конкурсов, ансамбль домбристов «Серпер», в исполнении которого кюй «Сэр Толгау». Рәсімін әрмен қарай жалғастырсақ. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің екінші дәрежелі дипломдарымен республикалық конкурсының келесі оқушылары марапатталады. Мұрат Диас. Алмаз Асанәлі. Марат Ақбота. Мирхан Шыңғысхан. Бақыт Жан Еркенас. Сексенбаева Дария. Шалқарұлы Әділет. Жангалиев Азамат. Парахат Нұр. Оразбек Камила. Трифилов Сергей. Тюпай Александр. Мамырбек Дамир. Жумашева Нургуль. Рахымжанова Ботагөз. Бельжанова Тамирис. Әділев Әділет. Сағын Ақбота. Сейдімбек Нұрасыл. Ғалым Мағжан. Жүрсінғалиева Мадина. Қайратова Айлел. Қуаныш қызы Айдарын. Әділбеков Ақылбек. Тұғманов Мұхаммед. Пәкуәдинова Нұрайым. Бидайшев Шынтас. Раушанова Ардақ. Жорабекова Назира. Қуат қызы Айдана. Музафар қызы Ажар. Теміртасова Айгерим. Крючков Владислав. Линник Дарья. Зинел Арсен. Советбай Саят. Жақсылық Аружан.
Ибраш Балнор, Садува Дара, Ярашев Шахрус, Кушербаева Айдана, Жайлбай Нурадель, Мамар Аделя, Самант Адулькабир, Бугибаева Дилара, Колесникова Алина, Краскова Арина, Илигенова Диана, Маратов Диас, Серпаев Махжан, Айсаутова Зарина, Гейко Татьяна, Сихымбаева Диана, Габитова Амина, Рахымкереева Бахым, Алдубекова Аружан, Пензякова Анна, Смахан Аида, Шайкасым Ердаулет, Аскар Кызы Мирамгүл, Махтабек Галия, Омархолова Аружан, Оралбек Жанель, Алакаева Сара, Кувамбай Диана, Миракбаров Раимбек, Кенеспеков Раимбек, Мубарак Берек, Кенесев Аскар, Беспай Малика, Асенбек Кызы Асем, Агафонова Даяна, Рахымжанова Дилнас, Жаугашты Аружан, Базарова Алтынай, Огыль Никита, Усербаева Мария, Штеллерман Эвелина, Давыдовская Елена, Спирянина Ирина, Чернякова Алина, Нуржанов Алмаз, Усов Кирилл, Рахметов Хамза, Асеткызы Дилнас, Бахытбек Дилнас, Тургунбай Дина, Астапова Валерия, Ефимова Елизавета, Саламатова Фарида, Кадырбай Арья, Абдрахман Арнур, Надяров Абдукерим, Аскар Гайсин, Борамбаева Асемай, Мурал Арда, Абдуразак Мукагали, Дәулетхан Нур, Нұрқашева Жазира. Ендеше, құрметті достар, ендігі кезекте Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің бірінші дәрежелі дипломдары мен республикалық конкурсының жеңімпаздарын анықтайтын кез келді. Конкурстың бірінші дәрежелі дипломдары мен келесі оқушылар марапатталады. Тұралы Ерлан, Ахмет Олжас, Шәріппай Батырхан, Силханова Ділнас, Адилов Сержан, Турсунова Мирве, Шаяхмет Кайрат, Өмірбеков Ильяс, Акилбеков Алар, Жеткізгенов Аймурат, Сәрсенбаев Султан, Кушерва Данеля, Тизекова Дарина, Сарина Дилнас, Байғазинов Алихан, Нургенов Дәлмұхаммед, Анабекова Дана, Бердіқол Райымбек, Марат Абай, Кильдюшкин Никита, Тунгушбай Мухаммед, Ережепов Нұртілеу, Құдайбергенов Сағидолла, Джумадилдаев Медет, Өмірзақ Әлшер, Нугманова Арилана, Ансат Нәзік, Быченко Дарья, Игорченков Платон, Айдарова Альбина, Абдрахманова Асен, Жанат Пегулы Нұрбек, Айтмухамбетов Нұрберген, Баян Байбек Мухаммед, Хабланова Дильнас, Мухаммедчанова Аида, Зулкарнаев Адиль, Тельгарина Дарина, Кузнецова Валентина, Уралханова Аружан, Махтыбай Елнара, Абдыбек Нурай, Серікбай Кундыз, Еркін Адия, Иният Ағырке, Менсепбайғызы Назерке, Біргебаева Алуа, Зеренбек Берікжан, Ынтымақ Асхат, Камалова Жанар, Сағынғанов Мағжан, Әсіпбек Азиза, Кушенко Дарья, Айнамкөз Рафихова, Серік Мәдина, Налиева Гаухар, Ломоносов Михаил, Тишков Артем, Мұрат Әділе, Ястребов Андрей. Жыл сайынғы дәстүрге айналған жалпы білім беретін пәндер бойынша 9-11 сынып оқушыларының республикалық ғылыми жобалары конкурсының жеңімпаз жүлдегерлерін шын жүректен құттықтаймыз. Жарқын елдің жарық етер маңдайын, жас дарындар айқын болсын мән бойын, жарқыраңдар тек тұғырлы жеңістің бейігінен көрініңдер әрдайым. Ғылым жолындағы жастарға өнерден де шашу болсын деп назарларыңызға көркем өнердің бір түрі әдемі би ұсынамыз.
бүгінгі жастарындарды құтықтау үшін Дарын Республикалық ғылыми практикалық орталығының директоры Боранбай Ақжол Аманжолына сөз кезегі беріледі. Для поздравления участников слово предоставляется директору Республиканского научно-практического центра Дарын Боранбай Ақжол Аманжоловичу. Құрметті қатысушылар, қымбатты ата-аналар, сіздерді жалпы білім беретін пәндер бойынша Республикалық ғылыми жобалар конкурсының аяқталуымен құттықтаймын. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің Дарын Республикалық ғылыми практикалық орталығы жыл сайын 20 жылдан астам уақыт бойы бұл сайысты өткізіп келеді. Конкурсымыз осы биыл 2021 жылдың 9-мен 12 ақпан аралығында онлайн форматта өткізілді. Конкурсқа 18557 оқушы 9450 жұмыспен тіркелді. Аудандық кезеңге 8268 оқушы қатысса, облыстық кезеңге 3381 оқушы қатысты. Ал конкурстың 3-ші кезеңіне 731 жоба өтіп, олар бойынша 945 мектеп оқушылары жұмыс жасады. Конкурстың қорытынды республикалық кезеңіне еліміздің барлық аймақтарынан ең үздік 567 жоба мен 750 дарынды оқушылар қатысты. Конкурстың қазылар алқасының шешімімен Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің дипломдарымен осы бірінші дәрежелі дипломдарымен және алтын медальдарымен 60 жеңімпаз, екінші дәрежелі дипломдары және күміс медальдармен 99 жүлдегер, үшінші дәрежелі дипломдары және қола медальдармен 161 жүлдегер марапатталып жатыр. Конкурсқа қатысқан оқушылардың 42% марапатталды, яғни 237 ғылыми жоба, және бұл жобаларда 320 оқушы жеңімпаздар мен жүлдегерлер атанды. Уважаемые участники, вот и завершился заключительный этап республиканского конкурса научных проектов по общеобразовательным предметам, с чем я вас и поздравляю. Во многом вы много трудились, познавали и, можно сказать, грызли гранит науки. Знаю, что один участник из Костанайской области даже защищал свой проект с высокой температурой. Но теперь все переживания позади, осталось только узнать результаты. Республиканский научно-практический центр «Дарын» Министерства образования и науки Республики Казахстан на протяжении 20 лет ежегодно проводит данный конкурс. И заключительный этап конкурса прошел в режиме онлайн с 9 по 12 февраля 2021 года. Решением жюри конкурса дипломами Министерства образования и Республики Казахстан первой степени награждены 60 участников, дипломами второй степени и серебряными медалями 99 участника, дипломами третьей степени и бронзовыми медалями 161 участников. В заключительном этапе победителями и призерами стали 237 научных работ, над которыми работали 320 учащихся, что составляет 42%. Учитывая, что команды были представлены непропорционально, в текущем году мы сделали рейтинг, учитывая процентное соотношение и количество и качество. По итогам конкурсов лучшими стали сборная команда Назарбаев интеллектуальных школ, город Нур-Султан, Жамбылская, Павлодарская и Северо-Казахстанские области. Однако хотелось бы отметить, что больше всех медалей завоевала команда из города Алматы. Но командам из города Шымкент, Атырауской области, Мангыстауской, Акмолинской областей я пожелаю удачи в следующем учебном году, и пусть они выступят более удачнее. Ну, уважаемые участники, всем желаю успехов и процветания. Ал хурметті қатысушылар, баршаңызға табыстар тілеймін.
келесі жылы амандықта жүздескенше назарларыңызға рахмет. Поздравляем победителей республиканского конкурса научных проектов по общеобразовательным предметам для учащихся 9-11 классов. Науку двигают ученые, мечтой и знанием окрыленные. Идеи их берут разбег, изобретения, открытия. Летят сквозь время так стремительно, исток ученый человек. Жастарындарымызда шын жүректен құттықтаймыз. Білім бәйгесінде кездескенше, хош, сау болыңыздар!